«Қош келдің, Рамазан» деген жазуы бар әдемі жалаушаларды бір минутта жасап үйренеміз. Тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Ең бірінші Pinterest немесе Яндекске кіріп, «флажки на Рамадан» деп жазсаңыз, неше түрлерін шығарып береді. Ұнаған біреуін көшіріп аласыз. Енді золотистый фонды көшіріп аламыз. Текст жазу үшін PicsArt программасына кіреміз. Төмендегі плюс батырманы басып, бағанағы таңдаған растяжкемізді қоямыз. Жанындағы стрелканы тарту арқылы үлкейтіп, кішірейтуге болады. Бірінші әрпімізді жазу үшін төмендегі «Текст» деген батырманы басамыз. Р әрпін жазғаннан кейін оның түсін өзгертуге, шрифтін өзгертуге болады. Өз қалауыңызша өзгертсеңіз болады. Әріптің түсін золото қылу үшін текстураға кіреміз, плюс батырмасын басып, бағанағы золото фонды таңдаймыз. Жоғарыдағы стрелканы басып, сақтап аламыз. Енді екінші әріпті жазып көреміз. Текст батырмасын басып, А деген әріпті жазамыз. Оның түсінде текстураға кіріп, золото түске айналдырамыз. Маған тіркелуді ұмытпаңыз.